Облыстың аумақтық қорғанысын дайындау мақсатында үстіміздегі жылдың 26 шілдесі мен 4 тамыз аралығында тексеру жиыны өтті. Оған Қордай ауданының аумақтық қорғаныс бөлімшелеріне тіркелген 100 әскери міндетті қатысты. Қордай 2023 тактикалық оқу-жаттығуының жабылу шарасына Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов қатысты. Тексеру жиыны барысында әскери міндеттілер бір апта көлемінде әскери дайындық сабақтарынан өтіп, арнайы тактикалық оқу-жаттығуда аумақтық қорғаныс бөлімшелеріне тапсырылған нысандарды күзету және қорғау, қарсыласын диверсиялық барлау топтарымен күресті ұйымдастыру бойынша дайындықтарын жетілдіріп, тәжірибе алмасты. Аймақ басшысы гвардейск гарнизонына қарасты оңтүстік өңірлік қолбасшылығының Мәтібұлақ оқу-жаттығу полигонында әскери қару-жарақтардың және жас сарбаздар мен әскери міндеттілердің дайындық нәтижелерімен танысты. Сондай-ақ Қордай 2023 тексеру жиынының әскери міндеттілерімен өткізген арнайы тактикалық оқу-жаттығуларын көрді. Жалпы жігіттер қорғаныс тарапынан бұл жұмыстарға баса мән берілуде. Биылғы жылы біз арнайы осы құрал-жабдықтар мен материалдық-техникалық базасын қамтамасыз ету үшін және тиісті құрал-жабдықтар мен дайындау үшін облыстық бюджеттен 500 миллион астам қаражат бөліп, қазір біз оны көріп отырмыз нәтижесін. Сондай-ақ ел президент тапсырмасына сәйкес аумақтық қорғаныс бригадасының штабтың бірлік күшін көбейту үшін инфрақұрылым қамтамасыз етілген нысан анықталып шешім табылды. Бұдан соң тексеру жиынына атсалысқан бірқатар азаматтар облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Нұржан Нұржігітов полигонының байланыс торабы, жатын орны, медициналық пункті мен асханасының жай-күйімен танысты. Аймақ басшысы аумақтық қорғаныс бөлімшелерінің жағдайын жақсарта түсу бойынша жауаптыларға ұсыныстар беруді тапсырды. Айта кету керек, дәл осындай жиын үстіміздегі жылдың сәуір айында Жуалы ауданының аумақтық қорғаныс бөлімшелерімен жоғары деңгейде өткізілген болатын. Алдағы уақытта да мұндай шаралар жалғасады. Тахмина Талибжан, Ислам Қамшыбек, Мұхтар Алишев, 7-7 News.